Сәлеметсіз бе? Есіміңіз кім? Сәлеметсіз бе? Есім Нұрлан. Нұрлан, айтыңызшы, осы құмар ойынына құмарту қашан және неден басталды? Студент болған кезде, 20 жасында, бірінші рет ставканы дос балам қойғанда, мен де қызығып, 1000 теңгемді қойған. Қанша қарыз болдыңыз, алғашқы қарызыңыз? Алғашқы қарызым 100 мыңдай. Қазіргі уақытта 2-2,5 миллионға дейін жетті. Қазіргі таңда? Иә. Өкінесіз бе? Қатты өкінем. Өйткені ата-анам, дос балаларым менен... Жақындарыңыз алшақтап кетті? Иә. Рахмет, Нұрлан. Құмар ойындарына деген қызығушылық наркоманиядан кем түспейтін ауру. Ал қазіргі кезде қоғамдық орындарда ойын автоматтары, букмекерлік кеңселер өте көп. Оған ерінбеген адамның бәрі барады. Ал шын мәнінде құмар ойындарының кесірі одан да көп. Дәніккеннен құныққан жаман дейді. Қалтаңыздағы соңғы тиынды құмар ойындардың қорына салғыңыз келіп тұрады. Армысыз, ардақты көрермен, бүгін құмар ойыны құрбандары туралы сөз қозғаймыз. 75-71-32 нөміріне хабарласыңыздар. Құлтемір кезекті ақшаны жұтып, кезекті рет енді там деген үмітті алдады. Бұл құрылғылардың қасында ересектермен қатар кіші балалардың да тұратындығы көзге жиі шалынады. Дүкендердегі бұл самсап тұрған автоматтарға олар неге әуес? Ата-анасының берген ақшасын оларды осында әкелуге не итермелейді? Иә, жеңіл жолмен байлыққа кенелудің, табыс табудың оңай түрі саналатын құмар ойындардың түр-түрі қоғамда өршіп тұр. Бұл ойындардың түрлерін тізбелеуді алдымен ойын автоматтарынан басталық. Ойыншы өз қаржысын аппаратқа салғаннан кейін ойын басталады. Бұл аппараттардағы адамды қызықтыратыны өмірде жеңіп ала алмайтын джекпот екен. Осылайша джекпотқа жетем деп, талай ойыншы миллиондаған қаржысын жоғалтты. Букмекер орталықтарындағы қызмет бәстігі арқылы жүреді. Бүгінде спорттың футбол, хоккей сынды түрлерімен қоса саяси болжамдарға да ақша тігіледі. Бір өкіншісі, оңай олжаны ғана ойлайтындар бұл ойынның ақыры неге әкеліп соғатынын білмей жатады. Тотализатор деген құмар ойынның түрі бар. Бұндағы жүйе жануарлар қатысатын түрлі бәйгелерге бәстігі арқылы жүзеге асады. Кімнің бәйгесі оза шапса, оңай ұтыста соныкі. Викторина, лотерея мен ұтыс ойындары да осы тізімде. Тәуелділікке әкелетін бұл ойындарды құмар ойын деп ойламауыңыз мүмкін. Алайда 6 ғасыр бұрын пайда болған ұтыс ойындарының да дерті бар. Карта болса құмар ойындарының ең қорқыншысы түрі. Жастардың көпшілігі құрдымға жіберетін құмар ойынның осы түріне құмарақ. Ойынханаларда әсіресе покер сұранысқа ие. Казинолардағы жиі күрделірек. Таң атып кеш батқанын білдірмеу үшін бұл жерде терезе болмайтындығының өзі алаңдарлық жайт. Ақшаның ең көп жұмсалатын жері осы. Сондықтан да болар, казиноға әлемнің көптеген елдерінде тыйым салынған. Ал біздің елдегі жағдай қандай? Құмар ойынға жол ашатындар қалай құрықталып жатыр? Ойын терминалдар, казино, жерасты казино, покер, басқа да құмар ойындар болып табылады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 307-ші бабына сәйкес мүлікке тәркіленіп 2000 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынады. Не сол мөлшерде түзеу жұмыстарымен, не 600 сағатқа қоғамдық жұмысқа тартылады. Және де 2 жылға дейін шектеу немесе сол мерзімге бас бостандығынан айыруы мүмкін. Құмар ойындары адамның дүниеге құнығуына ықпал етеді деседі. Құнсыз ойындардың арбауына арбалып, қанша жанұяның ырыс несібесі желге ұшып жатыр. Қанша мажастың алтын уақыты босқа өтіп, келешегі бұлыңғыр болып жатыр. Осы есіл уақыт пен ауаға кеткен қаржының өтеуі қалай өтелмек? Жеңіл жолмен табылған оңай олжаның опа бермесі белгілі. Құрметті көрермендер, бүгінгі тақырып құмарлыққа құрбандық. Үйдегі бала шағаны түздегі рулеткаға айырбастайтын әке көп, талай әйелді сорлатқан құмар ойындары қандай еркектерді еліктіреді? Ібілістің соңынан ілескендерге ем қона ма? Бүгін психолог маман заңгер студияда. Біздің сарапшылар Нұрлан Тұрсынбеков, кеңес орталығының психологы және Меруерт Сатшан заңгер. Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер.
Сіздерге енді ортақ сұрақ қойғым келіп тұр. Құмар ойындары бүгінде ел арасында қоғамдық жерлерде кездеседі. Оның элементтері ретінде нені айтсақ болады? Қоғамдық орындарда көп кездеседі. Енді оның элементтеріне менің ойымша осы бәс тігетін орталықтарын көбейгені. Бүгін ол кең тараған. Кезінде Қазақстан заңнамасымен мынау казино және ойын автоматтарына шектеу қойылған. Бүгінгі күнде соның орнын осы букмекерлік кеңселер алды. Бірақ одан тиіп атқан зияны, егер де казинолардан асып кетпесе аз емес деп, бүгін сол саладағы мамандар толық аузын толтырып айта алады. Меруерт ханым, ал заң бойынша қандай құмарлық ойындарға рұқсат берілген? Заң бойынша негізі Қазақстан Республикасының ойын бизнесі туралы заңына үңілсек, онда бүкіл құмар ойындарға тыйым салынған. Тек қана жаңағы Алматы облысында Қапшағай су қойнауында маңайында орналастыруға рұқсат берілген, және осы Ақмола облысының Шүче қаласында орналасуға рұқсат берілген заңы, егер де заң аясында болса. Сондықтан және де мына бүгінгі күнде ашылып жатқан букмекерлік конторлар, автоматтық ойындар, оның барлықтары заңмен тыйым салынған басқа аймақтарда орналастыруына қала бойынша. Және де олар орналасу керек жері жаңағы тұрғын емес жеке жайларда ғана орналасу керек. Бізде болса қарап тұрсаңыз қала бойынша үйлердің да астында орналасқан, аялдаманың да маңайында орналасқан. Жалпы адамдарды шақырып тұрады, келіп бізден адам психологиясы қалай, сол жерден барып жеңіл табыс таба қоямыз деген ой. Жеңіл жолмен дейді ғой. Жеңіл жолмен ақша табамыз деген оймен кіріп кетеді де, ол жерден шығу мүмкін емес көбінесе. Бізде енді кішкене заң, енді биылғы жылы атамекен жаңағы кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен сол дөңгелек стол өткен еді. Солар қарастырғанда қазіргі таңда заңға көптеген өзгерістер енгізбек. Заңды неғұрлым қатайтпақ. Сол себепті енді жаңағы ойын бизнесінің кәсіпкерлері, кәсіпкерлігі кішкене зиян кешет деген өз беттерінше уайым болып жатыр жаңағы бизнестің иелерінде. Негізі мен ойлаймын, енді ол бизнес егер дами беретін болса, ол деген үлкен проблема және де ахуал, бұл халықтық ахуал. Өте көп жастар осы ойынға құмарғып, дәнігіп, көп деген қиындықтарға ұшырап жатыр. Сондықтан заңды қатайтқаны дұрыс деп ойлаймын және де соны қолдаймын. Және жаңа айтып отырмыз ғой, букмекерлік кеңселер деп қазір әр жерде, әр районда дейміз, біздің қаламыздың өте көбейіп, жиіленіп кетті. Енді букмекерлік кеңселерге бір кіргенде көргем, жас өспірім балдар отыр. Оларға сонда тыйым салынбай ма заң? Заңмен тыйым салынады. Негізі заң бойынша казиноларға кіруге 21 жастан ғана рұқсат етілген. Ол айтып тұрмын ғой, бізде заң бар, алайда ол жаңағы заңды реттеуші органдар жоқ. То есть реттеп қадағалап отыратын органдар жоқ. Мысалы, мен өзім осыдан 2016 жылы тіпті Нұр Отанға да хат жазған едім, прокуратураға да неге бұл заңның орындалуын ешкім қадағаламайды деп сұраныс беріп жазған едім. Сол кезде ғана мынау біздің көрші үйде орналасқан бинго клубын жаптырып тастадық. Жапты. Себебі өйткені ол жаңағы... Сонда сіз жазған мақсатыңыз үйіңіздің жанындағын жаптыру ма, жоқ жалпылама? Негізі жалпылама еді, бірақ мен өзім күнделікті көзіммен көріп жүргендіктен жаңағы үйімнің маңайындағы бинго клуб, ол тоже көп пәтерлі үйде орналасқандықтан мен интернеттен ашып заңдарды бәрін қарап оқып, ол заңсыз орналасқан ғой деп хат жазған едім прокуратураға, Сарыарқа аудандық прокуратурасына. Сосын олар жаңағы мен хатымды
елеусіз қалдырмай, жаңағы бинго клуб жабылды. Яғни көпшілік болып дейсіз ғой, рахмет Мейірбек ханым. Биыл Қазақстанда 11 онлайн казино сайты заңсыз деп танылып жабылды. Атырау облысы бойынша букмекерлік ойын мекемесінің заңсыз ашылып, лицензиясы қызмет атқарған әйел Атырау қаласының тұрғыны анықталды. Қалалық сот шешімі бойынша бұл азаматша 1 жыл 2 айлық мерзімге сотталды. Сондай ақ азаматтардың хабарлауы мен 2018 жылы елімізде жасырын жұмыс істеп жүрген 7 казино, 33 электронды казино және 159 терминал ұстап отырған азаматтар ұсталды. Олардың жұмысы әрине тоқтатылды. Бізге хабарласқан көрермен бар. Алло? Алло? Өкінішке орай үзіліп кетті. Енді бүгін бізге келіп отқан кейіпкеріміз Нұрлан өзінің жаңа жағдайын, басынан өткен жағдайын айтты. Енді ары қарай мақсатыңыз сіздің осы қарыздардан қалай құтыламын деп ойлайсыз? Тағы да ойнап, жеңіп алып, осы қарыздарым жабам деп ойлайтын бір кездер бола ма сізде? Қазіргі уақытта менің қарыздарымды ата-анам жапты. Ол кісілер қайдан біліп қойды? Мен олар 20 жасымда автокөлікті туған күніме сыйлаған. Сол автокөлікті 2 жылдан кейін сатып жібердім мен өзім. Рұқсатсыз? Рұқсатсыз. Сол ақшаны жеңілдім. Жоқ болды ол ақша. Тіктіңіз дағы барлығын жеңіліп қалдыңыз. Иә. Бүкіл ақшамды 1-2 аптаның ішінде жоқ болды сол ақша. Одан кейін соны біліп үйде ұрыс керіс басталды. Үйден кетіп қалдым. 20 жасыңызда? Жоқ, 22 жасында. Ал бұл құмарлық ойындары неге тіктіңіз? Қай ойын түріне тіктіңіз? Букмекерлік кеңсе, онлайн да қойылады, жаңағы офисқа баруға болады. Иә, ол қазір қол астында тұрған дүние ғой. Содан кейін анаңыз ауырып, бір сізбен ұрысып қалған кезінде нашарлап кеткен жоқ па денсаулығы? Білмедім, жоқ. Ата-анаңызға қандай зиян тигіздіңіз? Өзіңіз қалай ойлайсыз? Олардың ақтарған жоқтың сенімдерін. Оны енді түсініп отырсыз ғой сонда? Жаңа ғана, иә. Енді. Енді түсініп жатсыз, иә. Сонда мақсатыңыз не болды құмарлық ойындарға көлігіңізді сатып жіберіп тігіп жатқан кезіңізде? Мен бірінші сол автокөлікті маған сыйлағанда ақша қалай бос ақша болған менде. Сол ақшаны қойған. Енді сіз айтып жатсыз жаңа өзіңіз жаңағы отбасында енді бәрі бар. Енді сіз ақша керек болған жоқ, сіз тек қана көлігіңізді сатып жіберіп, қолыңыздағы ақшаны алып тігіп жібердіңіз. Жеңіл ақшаны. Жеңіл жолмен табам деп, иә? Жақсы, құрметті көрермендер, Нұрланның әңгімесін шағын жарнамадан кейін ары қарай жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бұл құмар ойыннан емдеу орталығының Астана қаласындағы филиалы. Негізгі орталығы Алматы қаласында 2015 жылы ашылған. Осындағы мамандар емдеу орталығына келген 300-дей адамның толықтай ем шарасын қабылдап, адам қатарына қосылғанын айтады. Соның бірі жүзін жасыруды өтінген Б есімді кейіпкер. Ол жеңіл табысқа қызығып, азғантай көлемде ақша тігіп, кейін барынан айырылған. Дос баламның құмар ойын автоматынан қомақты үлкен сумма ұтып алғанын көріп, маған менің де құмар ойынға құштарлығым оянып, олимптегі жарыстарға қойдым, футболға қойдым. Сөйтіп басында жеңіске жетіп жүрдім. Кейінірек ол жеңісім ұзаққа бармады. Әкешемнің заттарын ұрлап сатып, сөйтіп ставка тіктім. Ата-анаммен де қарым-қатынас үзіле бастады, күнде жанжал ұрыс.
үйден де кетіп қалдым. Емделу үшін ең азы 3 ай, көбі 1-2 жыл уақыт керек екен. Емделу барысы түрлі психологиялық сабақтар, тренингтер арқылы жүзеге асады. Біздің кейіпкеріміздің емделу шарасы 6 айға созылған. Ол сол уақыттың ішінде қымар ойынның ауру екенін мойындап, өзінің оңала бастағанын айтады. Ата-анасымен де ара қатынасын түзеген. Теледидардан бір емдеу орталығын мекемені көріп қалдым. Сол мекеменің қызметкерлеріне барып жазылдым. Жарты жылдай болды. Нәтижесі жақсы. Ата-ана мен де тілін қарым-қатынасымыз түзеліп, жақсы өмір сүрудеміз қазір. Әр қиындықтың өз шешімі бар. Қымар ойынның шырмауынан құтқаруға Аманат кеңес орталығы қашанда көмек көрсетуге дайын. Қазақстандағы ең ірі казинолар Қапшағайда және Бурабайда бар. Заң бойынша елімізде казино ойын автоматтарының залын букмекерлік кеңсе және тотализатор жұмысына рұқсат беріледі. Дегенмен 11-ші бапқа сәйкес казино және ойын автоматтарын тек Қапшағай мен Щучинск ауданында ғана ашу рұқсат. Ал электронды казино мен интернет казиноның жұмысына мүлдем тыйым салынған. Аталған казинолардан басқа аймақтарда казино ашуға тыйым салынған. Неліктен деп біздің сарапшылар ойлайды екен, пікірін білейік. Нұрлан мырза, сіз жауап бересіз бе? Неліктен тыйым салынған? Енді айтып өтетін болсақ, осы қазір біріншіден эфирді пайдаланып, осы Қазақстан ұлттық арнасына, осы шаңырақ шығармашылық тобына сізге жұлдыз үлкен шексіз алғысымызды білдіргіміз келеді. Себебі бүгінгі күнге ойын құмарлық халықаралық денсаулық саласында ауру болып тіркелген, енгізілген да, психологиялық тәуелділік деп. Содан бүгін біздің Қазақстанда да осы саладағы мамандардың статистикасына егерде сүйеніп отырсақ, өте кең таралады. Ол тек қана ірі қала емес, ауыл жерлерде, районды жерлерде ол мәселе өте кең тараған. Неге десеңіз, осыдан бір 4-5 жыл бұрын бізге жолығатын адамдар күніне бір адам жолығатын болса, бүгінгі күнге бір күнде 6-8-10 адамға дейін осы ойын құмарлық мәселесі бойынша біздің орталық колл-центрге жолығады. Себебі оның бағанағы нәтижелері жаманда. Кейін бағанағы сол статистиканың өзіне тағы да сүйенсек, бүгінгі күнге бұның ең ауыр жері суицид мәселесі. Себебі басқа тәуелділіктерге қарағанда салыстырма түрінде ойын құмар тәуелділік бойынша ең суицид көбі сол салада байқалады. Құрлан мырза, жаңа біз кеңсеңізді тамашаладық. Сонда сізге басым көпшілігі келетін ер азаматтар. Иә, статистика бойынша. Енді сіз жаңа айтып кеттіңіз, ем қабылдайды деп, біреуі 6 ай дедіңіз, біреуі 1 жыл, біреуіне 2 жыл қажет деп. Жақсы, енді бұл жандар арылды делік. Арылғаннан кейін қайтып сол қалпына келмей ме? Өте жақсы сұрақ. Енді берді бір айтып кететін нәрсе бар. Бұл көбінесе осы тәуелді адамның жақындарына, әке-шешелеріне, туыстарына, былайынша айтқанда жанкүйерлеріне бір кеңес. Көбісі ойлайды, ойын құмарлық бұл жай уақытша нәрсе, жоқ болмаса бір сондай бір кезең деп қалды деп. Ақиқатына келсек, ойын құмарлық бұл бір жай тұмау сияқты нәрсе емес, барып аптекадан дәрі ала салып емделіп шығатын. Бұның рецидивтік бір айрықшылығы бар. Себебі егер де бір тиімді қол жеткізуге, бір нәтижелі нәрсеге қол жеткіземіз деген адамдар бұны тереңірек ойланып, бұған жақсылап кірісу керек та. Себебі оңайлықпен кетпейтін нәрсе. Не үшін? Себебі бастапқы себептері бұның психологиялық себептері. Соның ішінде бағанағы жалғыздық,
сезімі. Кейін оңай олжа себебі. Себебі бұны адам барып, бір адал еңбек істегеннен көрі, сол бір сағаттың ішінде миллиондаған ақшаны ұтам деген өзіне осындай бір алдамшы көрініс бар да ода, қиял сондай. Психологтарда оны иллюзия дейді. Егер де өзі бағанағы дәрежелері бойынша айтсақ, ойын құмарлықтың үш дәрежесі болады. Бірінші ұтыс дәрежесі, екінші ұтылыс дәрежесі, үшінші қабылдамау дәрежесі. Психологтарда оны анозагнозия дейді. Яғни бірінші ол ұтып жүреді, ол кезде бәрі жақсы болады. Екінші сәтте ұтылады, адам сәл ойланып қалады, бірақ үшінші сәтте ол одан бір тұйық шеңберге түсіп шығамай қалады да. Бағана ер адамдар мен әйелдің айырмашылығын айтсақ, ер адамдардың енді бастапқы көп неғылатыны себептерінің бірі ол жалпы біздің әлеуметте, біздің қоғамда қалыптасып қалған әдеттер ма. Мысалы, ер адам көбінесе далада болады, ер адам көбінесе бағанағы үйдің қамқоршы есебінде. Үшіншіден, ер адамның оған баратына бағанағы білдірмейді ғой, бізде бала кезімізден тәрбиелегенде ер адамға сен мықтысың, сен ішіңдегіні айтпау керексің деп, себебі содан ол ішіндегі нелерін жасырып жүреді. Осы бастапқы себептеріне. Жақсы, рахмет, Нұрлан мырза. Құрметті көрермендер, біздің студияға келген қонағымызбен таныстыра кетейін. Яхия Қажы имам. Қош келдіңіз біздің студияға. Біздің бүгінгі тақырып құмарлыққа құрбандық. Жалпы аға, айтыңызшы, Құранда бұл негізі қарсы көрсетілген. Дұрыс енді. Күнәларын айтып кетсеңіз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ислам дінінің енді өзіне алатын болсақ, Ислам діні алғашқы күннен бастап, осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салламға аяттар түсе бастағаннан, осы ғамал, риджсун мин амали шайтан, яғни бұл шайтан ғамалдарынан ондан сақ болыңыздар деген аяттар сол түсе бастаған. Және біздің Құранның аяттарымен осы құмарлық, құмар ойнау, осындай әр бір құмарға тәуелді болуды Ислам жат, яна үлкен күнә деп бағалаған. Ондай болса, сол аяттарға сәйкес пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да өзінің хадистерінде тіпті құмар ойнауға біреуді шақырған адамның өзі садақа беріп сол күнәсінен құтылсын дейді. Тіпті бір адамды жай ойынға шақыру, жүр құмар ойнайық деген айтқан болған жағдайда да бұл Алланың алдында күнәкар болды. Бұл сол күнәсі үшін бәрі бір кембағал адамға садақа беріп, сондан құтылу керек. Мана бұл жерде соның айтқанының өзінің күнәсінің қандай дәрежесі екендігін көрсетіп отыр. Мана иншалла осының қоғамға, елге зиян білдірген елімізде де енді шектеулер қойып, мына екі қаланы белгіленген. Мүмкін бұл да сол шектеулінің бір түрі. Мүмкін адамдар сол жерге жете алмай, айтыр райынан қайтып ойнамайтын шығар. Бірақ өкінішке орай енді оған көптеген мына психологтардың да айтқаны да бізге де мешітке көп адамдар келеді. Не істерін білмейді. Көбісі енді отбасынан айырылып жатыр. Бүкіл дүние мүлкінен айырылып жатыр. Бала шағасы далада қалып жатыр. Өзі әжептәуір азамат. Өзін біліп отыр. Өзім қандай адам едім? Өзім қандай дәрежеде едім? Өзімнің қоғамда, әке шешемнің алдында, отбасымның алдында қандай дәрежеде едім, бүгін қандай дәрежеге түстім деген өзі қиналып жүргендер бар. Сондықтан бұл жерде енді, мысал, Америка Құрама Штаттары баяғы өлім жазасынан шығарған, осы құмарға, арақ құмарлыққа, бірақ енді нәтиже шықпады. Екінші мысал, өзіміздің де мынау перестройка заманында, Горбачевтің кезінде жүзімдерді де кестік, бутылкаларды да сындырдық, бірақ оған да өнші нәтиже шыққан жоқ. Ал негізге енді нәтиже қайдан? Нәтиже сол адамның өзінің ой, ақыл, сезімі, яғни діндарлығы. Бұл жерде бірден бір осыны тосқауыл қойып,
бармайтын бірден бір жолы діндар болу. Адам діндар болса, сол өзінің дінінің нәтижесінде, яғни Алладан қорқу, және өзінің шектеулі бар. Енді діндар болғаннан кейін діндарда жақсы не, жаман не, адал не, арам не, бәрі ол алдында тұратын болады. Сондықтан ол адам діндар болғаннан кейін бұл арақ, құмарлы, құмар ойындар, бұлар харамға жатады да, ол адам бұлардан тиілу керек. Ондай болса мен ойлаймын, осы иншалла рухани жағынан әсіресе адам тәрбиеленсе, әрбір шаңыраққа, отбасында осы жастайынан ондай арам нәрселерге бару, арам нәрселермен айналыспау, бұл үлкен күнә екендігін білдіріп, сол жас кезінен балаға тәрбиелеп, құлағына құйып берсе, мүмкін бүгінгі осы қиыншылықтар көп отбасының басына келмейтіні де. Шын, өте қиын, ата-аналар өте қиналып отыр, жарлары, балалары қиналып отыр бұл үшін. Дұрыс айтасыз, қазір Яхия ата, қазір деген ата-аналар көп жылайды, және жарлары жылап отырады, бала шағаның жеп отқан тамағын отырған үйін де тартып алады отағасы. Құрметті көрермендер, біз шағын жарнамадан кейін ары қарай сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жолмен олжалы болуға кез келген жан құмар, ия еңбексіз ақша табу, бір аптада көлік міну, пәтерлі болу кез келген жанды қызықтырады. Десе де айлап жылдап тапқан еңбекті бірақ сәтте күл талқанын шығаруға болады. Құмар ойын қашан пайда болды? Тарихқа үңірейік. Құмар ойындардың тарихы ежелден бастау алады. Тарихи деректерге сүйенсек, бастапқыда сүйек ойыны ретінде көпшілік арасында танымал болған. Оны ханзадалар мен қалталы азаматтар ойнаған. Жеңілген ханзада мал мүлкінен, билігінен, тіпті әйелінен айырылғандығы жайында қолжазба деректерде жазылған. Сондай-ақ жеңіліс тапқан ойыншы өз азаттығынан да айырылып, ортаға тігер еш нәрсесі қалмағанда құл болып кетуге де барған деседі. Бастапқыда тек сүйек лақтыру арқылы ғана ойналатын ойын 1423 жылдары картаға көшкен. Викторина, лотерея және ұтыс ойындары 6 ғасыр бойы үздіксіз ойналуда. Ал казино Еуропада 1638 жылдан басталған. Сондай-ақ бүгінде көпшілікке таныс ойын автоматы ең алғаш 1887 жылы ойлап табылған. Ойын құмарлардың саны жылдан жылға артып келеді. Адам баласы құмар ойынға неге әуес болып тұрады? Бұл психологиялық ауру ма, әлде әдет пе? Психологтар бұл дертке лудомания деген ат қойған. Халықаралық классификация бойынша лудомания аурулар тізіміне енгізілген. Адамды құмар ойынға жетелейтін бірнеше факторлар бар. Соның бірі өз-өзіне деген сенімсіздік. Екіншіден жалғыздық сезімі және психикалық ауруға бейімділік болып табылады. Жастар қызы бірінші кезде білместікпен кіріп алады да, одан кейін ішіне кірген мен оңай олжа табамын, оңай ақша табамын, күн көрсім оңай екен деп уже өзінің санасын өзіне өзі жаңағы бейімделіп алады. Өзіне өзіне сау сияқты болады, бірақ оның өз бір мінезінде бір ауытқу пайда болады. Міне сол онсыз тұра алмайтын сияқты, онсыз бір жаңағы күн көре алмай аш қалатын сияқты бір өзінің санасын улап алады олар. Соңғы зерттеулерге сүйенсек, жапон ғалымдары ойын құмарлардың көпшілігінде бақыт гормонының жетіспеушілігі салдарынан осындай дертке шалдығатынын дәлелдеп отыр. Құмар ойынның шырмауына түскендерді дер кезінде тоқтату керек. Ойынның соңы түрлі жағдайларға әкеліп соғуы әбден мүмкін. Құмар ойынға құмартпаңыз. Әлемдегі ең үлкен құмар қаласы деп танылатын Лас-Вегаста үлкен кіші құмарханалар қаз қатар болып самсап тұрады. Ойын орталықтарының безендірілуі де бірінен бірі өтеді, бірақ Лас-Вегастағы ешбір құмарханадан айна таппайсыз, өйткені алданған клиенттер өз образдарын көрмеуі тиіс. Казинода сағат болмайды, өйткені клиент неғұрлым ұзақ отырса, соғұрлым көп ақшаны казиноға тастап кетеді. Ал құрметті көрермендер, бізге хабарласқан кейіпкеріміз бар. Алло.
Алло. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Алло. Өкінішке орай үзіліп кетті. Мен сіздерге қазір біздің хат оқиын, көрерменнен келген. Қайырлы күн, мен тұрмыстамын, екі балам бар, күйім базарда жұмыс істейді, табысы жақсы еді. Өкінішке орай футболға ақша тігіп ойнайды, өтірік айту, үйге қонбау, ақша әкелмеу, бәрі осы ойынның кесірі. Балаларына қарамай, 4 жыл болды, шамамен жетер емес. Өздігінен қояр емес, ажырасып кетейін десем өлердегі сөзін айтып, жылап кешірім сұрайды. Енді ойнамайтын айтып, ант су ішеді, квартира төлей алмайтын халге жеттік. Қаншама аналар күйзеліске түсіп, арты неше түрлі ауруға шалдығып жатыр. Бұл ойын құмарлық қоғам дерті. Мен енді балаларымды қалай асыраймын, енді не істеймін? Күйім қорқытып үркітуден басқа ештеңе білмейді. Ойын үшін алған қарыздары бар екен. Енді олар маған звондап жатыр. Мен қалай төлеуім керек, күйімнің көлігі болған менің атымда еді. Соны 70 мың теңге ойын үшін сатып жіберді, ал күйім оған бас ауыртпайды, өйткені өзі де банкке кредитін төлемеген. Иә, осы сынды көптеген жағдайлар көп, осы сынды хаттар бізде тола. Себебі қазіргі таңдағы ең алғашқы проблема дейміз, букмекерлік, жаңа айтып кеттім ғой, Меруерт ханым, өте көп деп. Енді жаңа жылап жатыр, көлігін 70 мыңға тігіп жіберіп тұр. Бұл сонда жаңағы біздің кейіпкеріміз жазған күйеуі өтірік көп соғады екен, өтірік алдайды. Ондай жандарға не істеуге болады? Қандай кеңес бере аласыз? Қандай кеңес берсе болады? Бұндай жандарды жазалау керек шығар деп ойлаймын. Заң жағынан. Себебі жаңа айтып тұр ғой, көлік менің атымда еді, оны да тігіп жіберді. Иә, сондықтан негіз заңды, заңда ол әйелінің рұқсаты болу керек. Негізі жазалау керек деп ойлаймын. Және де заңға көптеген өзгерістер енгізгенде осы мәселені де қарастыру керек, әйелінің жаңағы рұқсатын алу керек. Көптеген нотариуста жына недвижимость жылжымайтын мүлік болсын, көлік болсын әзірлегенде мысалы жұбайының рұқсатын алып жатады ғой, өтінішпен мысалы. Сол сияқты мұндан ондай үлкен бір ставкалар қоярда әйелінен рұқсат қағаз алу керек шығар деп ойлаймын. Букмекерліктерде ол заң бар ма, жоқ па? Негізі ол заң жоқ. Ол заң жоқ. Букмекерлік конторалар тек қана өздері ұтысты берген кезде екінің бірі оның жаңағы төлқұжатын да сұрамайды. Бұл заңды негізге енгізу керек шығар. Ол заңды негізге енгізгенмен мен ойлаймын, ол сондай керемет шектеу бермейді. Бұл менің ойымша жалпы негізі ондай құмар ойын орталықтарын жауып тастаған дұрыс. Сол дұрыс, Қапшағайда мейлі болсын, жаңа Бурабайда бар ғой, енді Щучинскіде де бар, сол былай жетіп артылатын сияқты. Себебі өйткені ол ойынханаларға жаңа бинго болсын, букмекерлік кеңселер болсын, оларға қазір бізде қандай адамдар зардап шегіп жатыр? Қарапайым отбасылар зардап шегіп жатыр. Себебі олар өздері күнделікті өз уайымдары бар, кредиттері бар, несиелері бар. Соларды кейбіреу ойлайды, ой осы ақшамды барып еселей қояйын да жаңағы несиелерімді жауып тастап тыныш өмір сүрейін деген өздерін алдау да мәселесі бар. Енді біздің кейіпкер кеңес сұрап тұр ғой. Иә, сол себепті енді қазір бұл кісіге көмек заң тұрғысынан уже ол кісіге көмек беруге тек қана жаңағы машинесін ол қалай сонда рәсімдеп жіберген ба, басқа біреудің атына жалпы қиналып жүрмін дейді, рұқсатынсыз. Иә. Оны онда заң сотқа арыз жазып. Жалпы бұл кісінің жолдасын тоқтату ғой. Нұрлан мырза, мүмкін сіз оны психологтарға? Бұл бағана сіз оқып өткен жолдыз хат біздің жұмыста күнделікті кездесетін нәрсе. Бұдан ауыры да бар, бұдан жеңілі де бар. Мысалы өзіміздің бір белгілі Қазақстанның боксшысы Геннадий Головкин осы соңғы несінде бағанағы Америкада болған
бокс несінде кездескен кезде біздің бір қазақстандық азамат 20 миллион тіккенде ұтылып қалған. Оны біз бәріміз білеміз, ол бұқаралық ақпараттарда бар мәлімет. Енді мен бағанағы айтатын кеңесім, бұндай кезде қандай адам болмасын, жұбайы, әке шешесі, қандай жағдай болмасын, нақты бір пікір берді кеңес. Сіздер барып мамандарға жолығу керексіздер. Не себептен десек, мысалы сіздің қарапайым тісіңіз ауырса, сіз маманға барасыз қой. Сіз барып гараждан сайман ала салып емдемейсіз қой тісіңізді. Содан нәтижеге қол жеткізесіз. Бұл жерде де дәл сондай жағдайда. Себебі бүйірде қасындағы адамның, бағанағы дәл сол адамның, тәуелді адамның қасындағы адамның, әйелі болсын, әке шешесі болсын, қос тәуелділік деген зат пайда болады да. Қос тәуелділік деген ол әрқашанда ішінен сенгісі келеді. Осы жолы қоятын шығар. Енді бір жыл болды ғой, енді осы жол қоятын шығар. Бағанағы бала шағам аш қалды, уже киім жоқ, оны байқайтын шығар деп, бірақ өкінішке орай ол жылдап созылып кете береді. Онда кісілер негізі бала шаға, отбасын дегенді көрмейді ғой, мүлдем. Жоқ, себебі бүйірде тағы да бағана айтып кететінін Молдекең айтып отыр ғой. Бүйірде рухани құндылықтар жоғалған. Мен бұл жерде қазір тек қана дін айтып отқан жоқпын, діннен келетін нәрсені. Жалпы өзіміздің мына қазақ дәстүріміздегі отбасылық рухани құндылығы, алдамау, ұрламау, үлкенді сыйлау. Біздің орталықта психологтар сондай құндылықтарды өзінің орнына келдіреді. Адамның ішінде оның бәрі бар. Біз тек қана соны оятуға жәрдем. Енді жаңағы келіншекке қандай кеңес бере аласыз? Мүмкін ол баста басқаша бір қадамдар жасау керек шығар. Мүмкін ол жаңағы құмар ойынға, құмар жандарға жаңағы сен ақша алып келмейсің, сен ұтылдың, сен ой деп баса бергеннен көрі, керісінше келіншек басқа қадам жасаса қандай дұрыс бола ма екен? Кел, ас ішейік, отбасымен бірге болайық деп басқа жағынан кел айтып жатса қандай болады? Әрине, енді ол да психологиялық тұрғыдан мен ойлаймын, ол дұрыс деп. Енді дұрыс. Бірінші бірақ, алғашқы қадам. Иә, егер де мен айтатын болсам, он бәрін олар өткен, басынан өткен да. Ол бір емес, 10 рет ол сөзді айтқан. Бәлкім ол жерде бүкіл ағайындар қосылып оны айтқан. Әр нәрсені, әр шараны қолданып көрген. Қазіргі жазылып жатқан хат, оны бір жан айқауы айқауы деседі. Мен ойлаймын, бұл кісі әлі ешқандай шара қолданған жоқ деп. Иә, содан енді нақты айтатын болсақ, бағанағы мамандарға жолу керек. Себебі мамандар, мысалы біздің орталықта кеңес тегін беріледі. Себебі бізде бұл жұмыстан сәл жоғары нәрсе де, себебі бізде арамызда осы өз басынан осы мәселені өткізіп алып, соны шешімін тапқан адамдар бар. Бізде волонтер болып істейді. Олар бүкіл бағанағы жағдайын біліп, түсініп, қандай сезім сезеді, қандай психология тұрғыда жүргенін бәрін түсініп, жақсы кеңес береді. Демек, сізге орталыққа хабарласса болады дейсіз ғой. Жақсы, біздің орталыққа хабарласса. Нұрлан мырза хабарласқан көрермен бар. Алло. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Жоқ. Тыңдап отырмыз, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Мен Қызылорда қаласынан звондап отырдым. Сіздің мәселеңіз, оқиғаңыз? Бізде Қызылорда қаласында казино көп. Сіздер айтқандай, енді қоям дейді, болдым дейді, ойнамайын дейді, бірақ ұмытып кетеді, еркесе тағы барады. Қанша жыл болды ойнап жүргеніне? Алысып жүргеніңізге қанша жыл болды, құрметті көрермен? 2 жылдан асып кетті, балам еді ғой балам. Шартап түседі осы ше. Енді сол казиноны 2 жылдай болды, тоқтамайды. Қоям дейді, бірақ қолына ақша түссе болды, казиноға салып жібереді барады да. Сіз бір белгілі мамандарға барып көрдіңіз бе? Ешкімге барған жоқ. Менің бір ойым, сол казинолар жаптырудың қандай жолдары бар, қалай не істеуім керек? Жақсы, құрметті көрермен, хабарласқаныңызға рахмет. Жарнамадан кейін сіздің сауалыңызға жауап беретін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыз.
Әлемде нарколог, психолог, социолог мамандарының көмегіне зеру құмар ойындарсыз бір күнде өмір сүре алмайтындар адамдар өте көп. Олар әлемдегі барлық адамдарды 3%-дан құрайды. Ал дәл қазір сұраққа жауап берсек, жаңа бізге көрінен хабарласқан болатын, бұған Меруерт ханым жауап берсеңіз. Енді ол кісіге қандай кеңес беруге болады? Негізі Қазақстан Республикасының құмар ойын жаңағы ойын бизнесі туралы заңда 11-ші бапта нақты көрсетілген. Қай жерде жаңағы құмар ойын орталықтарын ашуға болады, қай жерде олар орналасуға құқылы деген. Сол себепті ол кісі берер кеңесім, мысалы, мен өз басым Нұр Отанға хат жазған едім, осындай жерде жаңағы көп пәтерлі үйдің астында орналасқан заңсыз деп. И және де прокуратураға. Прокуратурада өзі сондай бір, қалай айтсам екен, тармақша бар. Заңды орындалуын қадағалайтын орган бар. Қандай телефон номерлерге хабарласуға болады? Енді ол қандай номерлер екенін білмеймін, жаңағы прокуратураның өзіне барса, сол жерде тізім тұрады. Сол тізім бойынша ол жерде отдел бар, жаңағы бөлімше бар. Заңның орындалуын қадағалайтын отдел бар. Сол кісілерге хат жазу керек. Осындай бап бұзылып жатыр. Осындай баптың бір емес, бірнеше жаңа сіз секілді бірнеше адам жазса, иә? Дұрыс болар еді. Егер де коллективный письмо болған жағдайда, тіпті ол міндетті түрде алғашқы бір қаралады дейсіз ғой. Міндетті түрде олар қалайда болсын жабылады. Жақсы, құрметті көрермен, жаңа бізге хабарласқан Қызылорда қаласынан хабарласқан көрерменнің сауалына біздің мамандар осылай жауап берді. Бізге хабарласқан тағы көрермен бар. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Мен Талдықорған қаласынан хабарласып тұрмын. Сәлеметсіз бе? Талдықорған қаласынан хабарласып тұрмын. Біз сізді тыңдап тұрмыз, айта беріңіз, иә. Мен жолдасым осы букмекер конторға құмар болғалы 6 жыл, 7 жыл болайын деді. Зарплатасы мүлдем жоқ, ал кемейді үйге. Оның қанша жерден банктен кредит алғанда білмеймін, қоям дейді, мүлдем өтірік айтпайтын, ол өте тік мінез, ең бекқор, сондай жақсы болған. Қазір өтірік, қайсы сөзі өтірік, қайсы шын екенін де білмейміз, өте жағдайымыз қиын болып кетті. Сон енді мен айтайын деп отырған мына жерде ана Нұрлан мырза имам келіп отыр, осы бұған бір амал бар мекен, не істеу керек, соны ойымды бөлсейін деп хабарласып отырмын. Құрметті көрермен, рахмет. Сіздің қазір сұрақтарыңызға біздің мамандар жауап береді. Ал мен Бекхи мырза сізге берсем. Алғашқы қадам неден бастасам деп тұр? Алғашқы қадам енді сол бірінші айтым ғой, бұл Алла Тағаланың алдындағы ең бір жолы, мысалы пайғамбарымыздың хадистері, кімде кім, қандай да бір күнәға батып, жаман қылықтар істеп, енді бәрін істегенде райынан қайтып, тәубасына келсе дейді, Алла Тағала оның өткен күнәлерінің бәрін кешіреді. Жаңадан туғандай, анасынан туғандай пәк болады деп. Енді осы бір көңіл көтеретін жай, яғни Алла Тағаланың сондай мейірімі бар екен, шексіз, қандай пендесі болса кешіреді екен, қайтадан қабыл алады екен деп. Себебі бұл құмар, бұл да шариғатқа бір жайдан жеңіл жолмен тапқан табыс дейді ғой. Ал жеңіл жолмен тапқан табыстың барлығы бұл адал болып есептелмейді. Себебі бұл табыстың еңбекпен, адал еңбекпен, қолымен, өзінің ойымен, өзінің білімімен тапқан табыс болу керек. Ал оңай жолмен тапқан табыс бұл бірінші сол дұрыс адал болып есептелінбейді. Адал болмаған соң оның берекесі болмайды. Рахмет. Екінші енді осындай түскен адамдар бар. Бізге де енді айттық қой, мына мешітке келеді, өзіңіз айтқандай. Сондай оймен келеді, ниетпен келеді, ықыласпен келеді. Енді кейбір адамдар олардың көбісін саған жын кірген, сол жын итермелейтін шығар саған. Мына қазір бұл кісі
Отағасым қандай жақсы адам еді, бұрынындай жоқ еді, қазір аш оланшақ, қазір отырға айтатын болды, алдайтын болды деген сөз. Біреулер соны мүмкін саған жын кірген шығар, сен бұрынындай емес едің. А бұл жерде негізге сол күнделікті анау ойынға барып, сол құмарланып, соған отылып кеткенден кейін енді жүйке ауруға да, басқа да ауруға да шалдығы мүмкін. Бірақ негізге осы жолдан қайтып, мысалы кейбір азаматтар мына басқа қалалардан да келіп, оны сол мысалы базарын, өзінің бизнесін, өзінің дүкендерін бәрін отылып кеткендер бар. Бірақ сол райынан қайтып, тәубесіне келіп, соны жаңадан бастап, осы жеткен кісілер де бар. Ондай әлбетте ниет жақсы, ықылас, яғни үмітсіз шайтан дейді ғой. Иә, ниеттенген адам дейсіз ғой. Әрбір ата-ана, әрбір жар ол үмітін үзбеу керек. Әрекет қылу керек, ол әлбетте адамның ой орысы өзгеріп, жақсы жолға түсуі мүмкін. Жақсы ата, енді ниет деп атыс қой, бізде Нұрлан мырза кейіпкер. Сіз қалай арылдыңыз? Қалай сабаңызға түстіңіз? Қалай ниеттендіңіз? Қалай тоқтаттыңыз? Осы жайлы бөліссеңіз. Ата-анам, ата-анамен сөйлесті. Менмен ашық сөйлестіңіздер. Ашық сөйлестік. Сөйлес барысында не айтылды? Не ескерілді? Қандай әңгіме болды? Айта алмаймын. Айта беріңіз, ештеңе етпейді. Да, өзіңіздің тіліңізбен айтып беріңіз. Өте керек ол. Өте қиын жағдай әрине. Қалай тіліңізге келіп жатыр, солай айта берсеңіз болады. Мен кешірім сұрадым, олар кешірді мені. Айттым, не үш, қалай бірінші рет қалай қойдым, не үшін. Яғни сіз ата-анаңыз қолдады. Яғни сіздің ата-анаңыз сізге сенді. Сіз ата-анаңыздан кешірім сұрадыңыз, енді қайталамаймын деп. Демек, сізге ата-анаңыз сенім артты, иә? Қазір қойдыңыз. Қазір қарызын жауап берді. Енді қазір сіз жұмыс істеп жүрсіз. Иә, жұмыс істеп тұрмын. Жұмыс істеп жүрсіз. Ондай ортамен араласпайсыз ба? Букмекерлік? Жоқ. Кеңсеге баратын? Негізі ортаға көп нәрсе байланысты. Қасында араласатын адамдарға да байланысты ғой. Иә. Жақсы, құрметті көрермендер, біз шағын жарнамаға үзілеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қолындағы барын бәске тігіп, еселеген байлыққа кенелеміз деген сенім жеңіске апарат. Нәтижесінде бәске тіккен қонды дүние құмарлыққа жол ашқандарға тиесілі болады. Мұндай жайттар әлемде және біздің елде де көптеп орын алуда. Бұл топтамада соның бір қатарына тоқталайық. Ақштың Мичиган штатында тұратын мұғалім мектепке тиесілі ақшаны ұтысқа қойып, ұтылған 29 жастағы ұстаз мектеп қажеттілігіне жұмсалуға тиісті 30 мың долларды казино үстеліне қалдыруға мәжбүр болған. Лидия Кристин 90 мың доллар көлемінде ақшадан ұтылған мектеп мұғалімі біреудің мүлкін иеген, оны өз пайдасына асырғаны үшін айыпталған. Новокузнецк тұрғыны ата-енесінің үйінен ақша ұрлап, құмар ойындарға салған. Отбасылы қызына үй алуды көздеген ата-ана жиған ақшаларын ұрлаған күйеу баласының үстінен қылмыстық іс қозғаған. Нәтижесінде 4,5 жылға қамалды. Танзанияда Манчестер Сити клубының жанкүйері сүйікті командасы жеңеді деген сеніммен өз әйелін бәске еткен. Егер Гвардиоланың командасы Манчестер Юнайтед командасына қарсы матчта жеңіске жетпесе, бір апта бойы әйелін көрмеуге уәде берген. Тіпті бұл әрекетін растайтын уәде сөзін арнайы қағаз бетіне жазып қалдырған. Нәтижесінде жанкүйердің командасы жеңіліс тауып, атаған мерзімде әйелін көрмеген. Мұндай қисынсыз оқиғалар біздің елде де кездеседі. Алматы облысының тұрғыны ақылға сыймайтын қадамға өткен жылы Қапшағайдағы казинолардың бірінде барған. Казиноға тігерге түгі қалмаған ойынқұмар әйелін де бәске қойған. Бірақ казино қызметкерлері кепілге келіншекті емес ойыншының өзін алып қалған. Жігіттің қарызы 100 мың долларға жеткен. Бір ай бойы үш балалы отбасыға қоқан-лоқы жасаған казиношылар олардың Атакент аумағындағы жалғыз баспаналарын өз аттарына аударып алған. Нәтижесінде әйелімен ажырасып, 5 жылға бас бостандығынан айырылған. Сондай-ақ Астана қаласының тұрғыны Альварес пен Головкиннің жекпе-жегі үшін 20 миллионды бәске еткен. Головкин жеңіске жеткенде 13 миллионды қалтаға саламын деген сенімді ой оны жеңіске әкелді. Құмарлыққа бой алдыру отбасының берекесі мен құнды дүниелерден жырақтау. Оңай олжаның берекелі табыс болмайтыны айқын. Олай болса, құмарлық әр жанға жат қылық деп ескергейсіз.
Әлемде талай қызық бар, ал біздің ортамызда неше түрлі оқиғаның куәсі ойын автоматтарында жұмыс деген кейіпкеріміз казиноның экс-қызметкері Жандос Сарденов келіп отыр. Қош келдіңіз, Жандос. Қош келді. Енді сізден бір естісек, казинода қандай жағдайлармен келіп жатады? Көбінесе жас шамасы қанша? Әрине, бұл жерде көбінесе жастары да келе жатады, екен себебі жастардың қазіргі ойы тек оңай жолмен ақша табу ғой. Бір жағынан үлкен кісілер де келіп жатады, себебі үйінде, яғни үйде ақша болмаса, қаражат болмаса, береке де жоқ. Бір жағынан баласы күн көре алмай жатса, бір жағы әйелі миын ашытып, содан амал жоқтан қысым көрсетілгеннен келетіндері бар, өзіңіз айтып отырғандай. Бір жағынан ол әйелдің кесірінен болады да, и ол әйелдер... Бұл жағы менде келсем мен. Әйелдер күйеуіне жала жаба салады, ол құмарлық ойынға салынып кетті, бүйтті, сүйтті. Әрине ол әйел, яғни еркекті бір жақсы жолда ұстаса, ешқандай еркек құмарлық ойынға құмар болмайды деп ойлаймын. Жалғыз әйел емес, негізі ата-анасы, бауырлары, жақындары бірге. Қоршаған ортасы көмектесу керек, оған атсалысу керек, оның бармайды. Ал болды ма жағдайлар? Әйелі келіп, анасы келіп, казинодан алып кеткен кездер? Әрине, ондай жағдайлар көп болады, бірақ та ол айтады ғой, ауру қалса да әдет қалмайды деп, бір келген адам ол менің ойымша келе береді, және ол жерде ешқандай көмек бере алмайды. Оны басынан тоқтату керек ол жағдайды. Бір 3-4 ай өткеннен кейін емес, сол мезетте қалай келді, сол жағдайды тоқтату керек деп ойлаймын. Және мен естуімше, білуімше осы казино қызметкерлері өздерінің жаңа адам ұстап тұру үшін әртүрлі айлар қолданады. Әрине, сіз айтып кеткен жаңа, басында келеді, ұтады, әрине, ұтқаннан кейін не болады, одан сайын жаңағы өзінің ойы... Демек, сіздер ұтуға мүмкіндік бересіздер, артынша оны қайтып алып аласыздар, 3 есе, 2 есе. Олай деп айта алмаймын мен. Кейде 10 есе алып аласыздар. Олай деп айта алмаймын, әрине. Кейбір кезі болады ғой, жолы болады, немесе бір басында ұтып, одан кейін соңында жолдары болмайтын кісілер де болады. Ол бір жағынан қалай айтсақ болады, әрине, ол жұмыс, сондай мезеттер болады да. Өзінің жолы болып, ұтып келетатты, оны бір кезі қояға қойған кезі депрессияға ұшыра бастайды. Яғни... Адам шаршаған кезінде ол не істеп не қойғанын білмейді ғой. Сонда қызметкерлер жаңағы сусын, тағам ұсынады, сонда мен естуім бар, сонда бірдеңелерін қосып береді, ана адам ұйықтамау үшін. Сол рас па? Ол жағын енді айта алмаймын, ол жағын қосып беремін. Өйткені жерде тегін тағам, тегін ішімдік, бәрі тегін болғандықтан мен ойлаймын, оған қоспа береді, себебі олар ұйықтамайды ғой. Өзім ондай тірлік жасамағаны кейін. Ондай жайды білмейсіз. Білмеймін әрине. Бізге хабарласқан. Жүрек. Көрермен бар. Алло. Алло. Алло, амасыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен Шымкент қаласынан звондап тұрған едім. Менің інім осы 4-5 жылдан бері осындай құмар ойын ойнайды. Оны апармаған жеріміз жоқ. Психологқа да апардым. Сосын молдаға да апардық, ішіне жын кіріп кеткен дейді. Сонда не істеуге болады оған? Сіз өзіңіз зорлап апарып тұрсыз ғой сонда ініңізді? Психологқа зорға апардық мамам екеуіміз. Келіншегі бәріміз көндірдік. Бір рет барды, одан кейін бармай қойды. Сосын жұмыс істейді, ақша табады, бірақ ақшасын бәрі сондай нәрсеге кетеді. Үйге ақша әкелгенін көрмейміз. Келіншегі бір жыл болды уже өзінің үйіне кетіп қалған. Енді қойсаң келемін деп жатыр. Бұлайынша інім жақсы, өте жақсы. Түріне қарап ойнайды деп айта алмайсың, оған не істеуге болады. Сосын имамнан сұрайын дегенім, мешітке де апарып оқыттық. Сол кездері бір қоя тұрады, кейін қайтадан бастай ма, білмеймін. Сосын анандай букмекер центрлер, сосын займер деген ақша алатын жерлердің бәрін қашан жояды екен. Сондай, сол жерден ақша алып, содан ақша алған несін ойнайды. Сөйтіп, екі есе вообще ақшасы көбейіп кетеді. 20 мың алса 100 мың қып қайтарады екен. Сондай қиын жағдайға ұшырадық бәріміз. Соны айтсаңыздар екен. Жақсы, құрметті көрермен, сауалыңызға
қазір жауап беретін боламыз, бірақ мен алдымен Жандос Мырзадан сұрағым келіп тұр. Жалпы сіз неліктен шығып кеттіңіз? Алдыңызға келген жастарды көріп жаныңыз ашыды ма? Әрине, жақсы сұрақ. Себебі неге шыққаным, ол менің болашаққа бір апаратын жұмыс ретінде ол жерден өзімді таппадым. Көңіліме толмады ол жұмыс. Жан жағыма қарадым да, қоршаған ортамның дұрыс еместігінен бұл жұмыс көпке сұзылмайтынын мен сездім. Одан да өзіме жағымды, бір өзіме ұнайтын жол мен ақша табайын деп шештім. Қанша жылап келген ата-ананы көріп, келіншектерді көріп шыдай алмаған боларсыз? Әрине, ол менің мамандығым, менің жұмысым емес екенін түсіндім. Ал қазір міне жаңа хабарласып отыр ғой бізге көрермен, солдай ұтыс тігетін жастарға қандай кеңес беретін едіңіз? Кеңес, әрине, қазір енді көзіңіз көрді ғой, өзіңіз жасқа келіп алып бір кеңес беруде бір не болатын шығар. Мен айта кетейін, жаңа сіз шығып кеттіңіз ғой, өзіңіз білесіз қандай мақсатпен ол жерге келетін адамдардың және қандай мақсатта ашылғанын да білесіз. Казиноның болсын, басқа букмекерлік орталықтардың болсын, содан ақ сіз жұмыс дегеннен кейін сұрап отырмын, қандай кеңестер бересіз? Мен болашақ артымыздан келе жатқан жастарға айтарым, бұл ойын ұзаққа апармайды. Бір айтарым, ата-аналарыңызды ойлаңыздар. Себебі сіздер бір жақсы жолмен ақша тауып атырмын деп әкелгенімен, оның артын қайыры жоқ. Сондықтан еңбектің жемісін көріп, өзінің жақсы жолмен ақша тапқан дұрыс деп ойлаймын. Өзінің еңбегімен. Сондықтан жастар бұндай құмарлық ойынға көп бармаса екен, және мүлдем бармаса екен, көп бармаса, мүлдем бармаса екен, айтарым осы. Жақсы, рахмет сізге. Жаңа Нұрлан Мырза, бізге кейіпкеріміз айтты ғой, анам, әке-шешем жаңа қарызымды төлеп берді, ашық сөйлестік, қазір қойдым деп тұр. Бірақ бұл да бір жыл араға, екі жыл салып қайталануы мүмкін бе, және қайталанса бұл не деп аталынады? Өте орынды сұрақ. Мен кейіпкердің бағанағы қазіргі қол жеткізіп отқан нәтижесіне өте қуана отырып, сонымен қоса айтып кететін бір маңызды нәрселер бар. Басында айтып кеттік қой, бұл психологиялық тәуелділік деп. Сол себептен адамда ойнаған кезде эйфорическая память деген болады. Яғни сол кезде көңіл күй көтеріңкі болған жағдайда адам есінде сақтап қалады, санасы есінде сақтап қалады сол жағдайды. Қазіргі кезде адам бір қайғы мұңға түскен кезде сәтте санасы сол сәтті сұрап тұрады. Қандай кездерде есіне түсіп кетеді ол? Иә, сол есті, сол сәтті қайттан қайттарсам ғой деп. Кейін бағанағы жалған көрініспен бараттай бір ставка қоям дейді да, қайтадан сол шеңберге кіріп кетеді да. Одан екінші рет шыға ала ма? Немесе шығуы қиын бола ма? Бірақ қараңыз, аманат рехаб бағдарламасының айырмашылығы неде? Мысалы, біздің бағдарламада аманат рехаб қауіпсіздік шекаралары деген сондай бір тәсіл бар. Ол не деген сөз? Мысалы, бағана сіз сұрадыңыз ғой, сондай бір ойыншылардың арасында жүреді ма, солармен араласады ма, ол бір тізім болады да, мысалы, осындай жерде болуға болмайды бір жол ішінде. Кейін, границы безопасности дейді. Керек болса, ойын-сауық орталықтарында болуға болмайды. Керек болса, той, сондай жерлерге де баруға болмайды. Қосымша, біз маңағы қасындағы туысқандармен де жұмыс істейміз да. Олар қалай бұл кісіні итермелеу керек? Олар білместіктен итермелеу мүмкін да. Мысалы қалай? Қадағалау арқылы. Мысалы бір күні кешігіп келсе, ата-анасы ойлап қалуы мүмкін. Бүгін не қылып кетті ма, ойнап кетті ма, ертең уайымдап отырады. Иә, уайымдап жүреді да, сенімсіздік тудырады. Әрине, бұл адамға, қазір біздің кейіпкеріміз, ол ішкі дүниесіне әсер етеді. Ол қалай мені сынап жатыр ма, жоқ, маған подозрение болып жатыр ма деп. И аяқ жағында тек қана сол срывке апарады. Мына психологиялық мамандардың тілінде оны срыв дейді, рецидив дейді. Сол үшін, соған бармау үшін бағанағы біздің бағдарлама қауіпсіздік шекараларды ұсынады да. Яғни соны
бір жыл ішінде содан қайтпай бел буып соны ұстанып жүрсе, оны қол тиімді, ой, жақсы бір нәтижеге қол жеткізуге болады. Біздің мысалы бағдарламаның ішінде біздің пациент 15 жылдан бері осыдан айырылып кеткен адамдар бар. Олар кінәм санап жүреді күндерін. Соның өзінде де ол кезінде қылған ұсыныстарды ұстанып жүреді да. Яғни бұл маған айтып қой, бағанағы бұны бекерге бір психологиялық ауру деп айтып өтпеді ғой. Халықаралық анау неге тізілген аурулар тізіміне. Ол себептен бүйерде тек қана бағанағы алдын ала бір шара жасап, әшейін мысалы бір жылдан кейін жоқ болды менде бәрі, жеңіп шықтым, ұтып кеттім деген ондай бір алдан шыққа бару қажет емес та. Жаңа бізде Жандос мырза айтып кетті ғой, біз алдыма келетін, көз алдыма келетін жаңағы ойыншылардың көбінесе әйелдері де қысым көрсетеді деп, сол да рас негізі. Сонымен келісесіз бе? Мен келісем, себебі бағана айтып өттім ғой, негізі біздің тәжірибеден алынған нәрсем, тәуелді адамның қасында өмір сүрген адам 6 айдың ішінде қос тәуелділікке ұшырайды. Яғни ол не қос тәуелділік дегеніміз? Созависимость. Яғни ата-анасы болса, әйелі болсын, сол осыны ойындап жүреді. Бағана көрермендеріңіз хабарласып отқан, олар бір уже не істерін білмей жан айқайын мысалы осы жерге жеткізіп отыр да сіздерге. Себебі олар тек қана өзін ұмытып, тек қана осы кісінің өмірімен өмір сүреді да. Өмір өтіп жатыр. Ұйықтаса да, тұрса да, бала шағасын да ұмытып, осы кісінің өмірі не болады екен деп та. Вот біздің бағдарлама как раз сондай нәрсе. Ал егер ол жаңағы жолдасын делік, иә, бір мезетке босатса, неге деген сұрақты қоймаса, жоғалтып алмай ма? Жоқ, жоғалтпайды. Тек бостандыққа жіберу керек, есін жию үшін, иә. Көбісі ойлайды, осы біз бостандық берсек, оны қарамай қалсақ, ол бір бөтен адам болған сияқтыдай болып көрінеді. Жоқ. Ол бағанағы тәуелділік адамға жауапкершілігін өзі алуға мүмкіншілік береді да. Ол тәуелді адам неден осындайға барады да? Не үшін ол қайтып келе береді? Себебі ішіндегі жауапкершілігі төменген. Рухани құндылықтарды жоғалтқан себептен ішіндегі жауапкершілікте жоққа шығады да. Жақсы, рахмет, бізге хабарласқан көрермен бар. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Мен Астанадан звондап тұрмын. Менің күйеуім осы ойынды 12 жыл ойнады. 4 баламыз бар, әлі қоям деп ойнайды. Үйден де, машинадан да. Жақсы жұмыстан да айырылды. Бір емес екі жерде милицияда істеді, званиясы да болды, оқыды, бәрі далада қалды деп айтуға болады. Соны мен естідім, сол негізінен шығыс Қазақстаннан Астанаға сол ойынды жолдастары арқылы ойнады да бірге, еріп жүріп. Енді сол жолдастарынан айырып, бәрін тастатып, Астанаға көшіріп алып келдім. Бір жыл аралығында ойнамай жүрді де, бұл Астананың әр бұрышында бар екен, осындай ойын қайта бастады. Сондықтан мен сұрайын деген, осы Астанада емдейтін бір, сондай бір не бар екен. Соның адресін сұрайын деген, емдейтін орталық бар дейді. Бұл Нұрлан мырза, қателеспесем, сіздің орталық. Бұл Алматыда ма, Астанада ма? Иә, кеңес орталығы бар. Егер де осы бағдарламаға жолықсаңыз, біздің... Көмектесуге дайынсыздар ғой? Біз көмектесуге дайынмыз. Біздің кеңесіміз тегін. Келіңіз, жәрдем береміз. Жақсы, жалпы тағы бір сұрағым бар, суицидке осыдан кейін баратын адамдар да бар. Бұл неден кейін барады? Және біздің кейіпкеріміз айтты ғой, атанам төледі деп, е? Қарызды. Қарызды атана төлеген дұрыс па? Әйелі төлеген дұрыс па негізі? Өте жақсы сұрақ, орында. Қарызды төлеген, енді жақыны болғаннан кейін жақсы үмітпен жасайды ғой ол. Жалпы, мынау тиімділік жағынан қарасақ, қарызды төлеген ол қайтадан итермелейді да. Себебі қарызы бар кезінде ол адам сондай бір күйзеліс жағдайда жүреді да. Қиын жағдайда жүреді. Сеніп алады демек, ата-анасына, әйеліне төлейді деп қайда барады деп. Екінші жолы ол ішінен соған сеніп тұрады.
Атанам бар, соған үміт артып тұрады. Ең қиын жағдайда соларға барып айтсам, солар төлеп береді. Жақсы, рахмет аға. Нұрлан мырза, енді сіз атаңызға қатты сеніп алмайды деп ойлаймын. Енді бізді қортындылай кетсек, ет жесең тісіңе, жемесең түсіңе кіретін секілді, казинода дәл солай барсаң ұтыласың, ал бармасаң қаншама тегін ақшаны ұстап отып жатқаның түсіңе кіріп, дегбірің қашып ұйықтай алмайсың. Сосын ендігі жолы барсам жолым болады, ақшаға қарық боламын деп еріксіз тағы да казиноға бас сұғасың. Бірақ ұмытпаңыз, ойын құмарлық деген дерт наркоманиядан кем емес. Дәл қазір эфирде ақпарат, ұлттық арна қосулы болсын. Аман болыңыздар.